армысыздар, қымбатты көрермендер, жетсу арнасының тікелей эфирінде дәрігер кеңесі. Бүгінгі хабар жүктілік кезіндегі күтім туралы болмақ. Маманға қояр сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4757, Талдықорған қаласының коды 87282. Олай болса, студиямыздың кезекті мейманымен таныс болыңыздар. Областық перинаталды орталықтың медициналық қызмет сапасы жөніндегі директордың орынбасары Забира Бекбайқызы Дәулетбаева. Забира ханым, кеш жарық, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы. Енді Забира ханым, жалпы жүктілік бұл ерекше уақыт қой. Жүкті әйелдерге де жаңа ерекше күтім қажет, иә? Енді ананың денсаулығы, жаңағы тамақтануы, көңіл-күйі, бұның барлығы іште жатқан сәбиге әсер етеді, иә? Енді осы жүктілік кезінде әйел адамдардың ағзасында қандай өзгерістер болады? Енді жүктіліктің өзі, біз енді өзіміздің тілде айтқанда, үш триместрге бөлінеді. Бірінші триместр, екінші, үшінші триместр. Енді жүктілік бірінші триместрі, енді ол кезде енді закладка жатады ғой, енді баланың дамуын органдары жаңа түгел немелері. Ол кезде, конечно, біз әйелге енді темекі шекпеу керек, арақ ішпеу керек, жаңағы тамақтарын жаңағы овощи, фрукты, питание на свежем воздухе, побольше на свежем воздухе, прогулки. Серуендеп тұру керек? Серуендеп, иә. Тамаққа ешқандай былай неме қоямыз, ограничение қоймаймыз. Қандай қалауымен тамағын жей береді. Оған ешқандай оның зияны да келмейді ол. Алғашқы триместрді жаңағы кейбір мамандар айтып жатады, жүкті әйелдерге кеңес берді. Мысалы, көкөністерді, жеміс-жидектерді көбірек тұтынуға кеңес береді. Одан кейін жаңағы екінші кезеңінде көбінесе балық, мысалы, ет өнімдерін, сүт өнімдерін жаңағы тұтынуға кеңес беріп жатады. Соңғы кезеңде жаңағы уже мучной надо ограничивать. Нанды тағамдарды азайту керек. Өйткені бізде қазір әйелдер ірі бала туып жатады. Босанғанда ірі бала туады. Өздеріне де қиын ол, бізге де қиындау болады кішкене. Сол үшін де қазір біз айтамыз көбірек қимылдау, жаңағы тамақтарында да жаңағы айтып жатырмыз, ол нан өнімдерін азайтып, тіпті жемесе де болады кішкене былай. Сонда каши молочные, сонда немелерін бәрін сөйтіп өзін етуге болады. Тоже прогулки на свежем воздухе, жаңағы айтқанымыздай. Сонда ғана көп қимылдау керек. Сонда да бала бізге уже ірі болмау керек қой бізге енді. Біз жоқ қиналып, өз қиналмасын. Анасы үшінде жаңағы босану жаңағы жеңіл түрде өтеді, оның барлығы. Жақсы, енді сәби жаңағы анасының құрсағында жатып ақ сырттағы өмірге бейімделе бастайды екен, иә? Тіпті алғашқы әдеттерін осы кезден бастап қалыптастырса керек. Енді баланың даму кезеңіне тоқталып өтсеңіз, мысалы, сезу қабілеті қай кезде пайда болады, сыртқы ортаның әсеріне реакция білдіретін шамаға қай уақытта жетеді, осы жөнінде айтып беріңізші. Ол бала іште жатып, ол барлық жаңағы уже дамығаннан кейін, уже енді 20 аптада уже бірінші жүктіліктікі 20 аптада қозғала бастайды. 18 аптада повторно босанушылар қозғалады. Ол бала қозғалып жатады да, бәрін ол сырттай бәрін сезіп жатады. Ол даже әкесінің, шешесінің сөздерін де бәрін естіп. Біз енді өйткені көбінесе айтамыз, музыка ойында хороший, әйбәт жақсы музыка тыңдасын бала, ол бәрін ішінде біліп сезіп жатады. Даже туылған кезде де, бала туылғанда анасы, е болмаса әкесі сөз сөйлеген кезде, ол бала уже сол дауыс таныс болады ол балаға уже. Соның бәрі ол дәлелденген нәрселер, соның бәрін сезіп жатады бала ішінде. Яғни көбінесе жаңағы сәбидің жаңағы анасының жатырына біткен күннен бастап өз ара тығыз байланыста болады, иә? Өйткені жаңа білесіз ғой, кіндікпен бірге анасымен баланың екеуі бір кіндікпен бір сосудпен ағзаның бәрін анадан алып отырады. Сол ағза, ана жеген тамақтың бәрі балаға барып жатады ғой. Сол үшін айтады ғой, балаң здоровый болсын десең
әйеліңді дұрыстап тамақтандыр дейді ғой енді қазақтар. Жақсы. Енді кейбір жаңағы осы аналардың пікірлері бар, енді қоғамда әртүрлі пікірлер туындайды ғой осы ультрадыбыстық зерттеуге байланысты. Жалпы осы ультрадыбыстық зерттеудің қандай да бір кері әсері бар ма? Енді бұлай кері әсері бар әйелге деп мен айта алмаймын. Енді көп түсіп әйелдер көбіреулер өздері бара береді, қайта-қайта узиға бара береді, бара береді, жиі бара береді. Не үшін екенін білмеймін. Ойлайды, узиға түссем, даже біз мені жұмыста жүрт еткен кезде келетті, узи бар ма деп бізден сұрайды. Бізді сұрамайды, узи бар ма деп сұрайды. Өзі жүктілік кезінде үш рет міндетті түрде өтетін узи өтетін немелер бар, уақыттар бар, мерзімдер бар. Бірінші енді ол скринингке жатады. Ол бір скринингтік обследование үш рет өтеді. Біріншісін 10-12 аптада өтеді, екіншісін 20-24 аптада өтеді, үшіншісін 30-33-34-ке дейін ол өту керек уже. И сол кезде біздің узи врачтар ол скринингке кәдімгідей олардың сертификаттары бар. Узи врачтарының бәрі скрининг подряд өткізе алмайды, например. Олардың болады өздерінің сертификаттары. Узи скринингте тщательно бәрін қарайды оны, чтоб ана пороки развития не пропустить дейді ғой. Сондайлар, чтобы өткізе алмас үшін, өте жақсы мамандар узиға қарап, бәрін жаңағы әйелге сондай сұхбат беріп, қағазын жазып береді. Одан кейінгі жолда енді может жаңа босануға жақындағанда енді бір түсу керек болса, оны өз дәрігері неме қылады, шешеді. Керек па, керек емес па? Көбінесе керек емес болады, потому что ол сондай рутина дейді ғой, жаңа подряд бәріне қайта-қайта өткізу ол қажет емес. Сол 9 айдың ішінде 3 рет өткеніне жетеді, қалғаны уже по показаниям дейді ғой. Яғни тек қана жаңағы дәрігердің нұсқаулығы бойынша осы жаңағы ультрадыбыстық зерттеуге жаңағы кеңесіне жүгініп келу керек, иә, көбінесе дәрігердің нұсқаулығы бойынша жөнсіз келуге болмайды, иә. Енді жалпы осы жүктіліктің қауіпті кезеңдері болады ғой. Көбінесе дәрігерлер жаңағы аналарға кеңес беріп жатады. Алғашқы 3 айда аналар, болашақ аналар өзін күту қажет деп, енді қандай қауіп қатер төнуі мүмкін алғашқы кезде? Енді мен айтарым, егер де әйелдің денсаулығы болған болса, егер өзінде, вообще әйелдің өзі денсау болса, ешқандай ограничение жоқ. Жұмыс істеймін десе, жұмыс істей береді. Спортпен заниматься етемін десе, не істесе де ол істей береді, оған ешқандай зиян келтірмейді. Ол физиология түріндегі жүктілік ой, ол организмдегі. Ал енді жаңаға угроза болатындар, ол уже угроза болады енді қауіпті. Ол кезде организмде, значит, бірдеме жетіспеушілігі бар. Может, гормональный бірдемелер жетіспей тұр ме. Соның бәрін оны тексеру керек. Особо жаңағы сол угроза кезінде біз айтамыз. Покой жату керек, жаңағы физический, психоэмоциональный покой деп айтып жатамыз. Енді оның бәрі прям не доказано, прям. Но как-то все равно емнің бір түрі деп санаймыз өзіміз. Иә, көбінесе тыныштық қажет, иә, аналар үшін. Жақсы, енді ана денсаулығы ұлт кепілі деген, ұлт саулығы деген сөз бар. Енді көбінесе енді сіз жаңағы 30 жылдан астам осы медицина саласында қызмет етіп келе жатырсыз. Көбінесе жүкті әйелдер жаңағы қандай аурулармен келіп жатады, мысалы қандай шағымдары бар. Кейбіреулерінің жаңағы мысалы жаңағы жүктілік кезінде көбінесе осы бауыр ауруымен, бүйрек ауруымен, қан тамыр ауруымен, жүрек ауруымен келіп шағымданып жатады ғой. Енді осылардың арасында қандай аурулар жиі кездеседі? Болашақ аналарды жаңа қандай аурулар жиі мазалайды? Сол жөнінде айтып берсеңіз. Енді көп мазалайтыны жаңағы бүйрек аурулары. Енді жалпы айтайын дегенім, жүктілік әйел екіқабат болмай тұрып оны жасау керек, зерттеуін бәріне өту керек дейді. Алдынала жоспарлау керек. Анализін, гемоглобинін білу керек қанша екенін, давлениесі бар ма жоқ па, зәрін тапсырып, жаңағы кішкене дәрігерге барып сұхбат алып, міне мен жүктілік болайын деп едім, мен осылай қандай обследование өтсем екен, чтоб ертеңгі күні мен жүктілігім дұрыстап 9 ай чтоб доносить деген сондай болса, ондай солай болса жақсы болар еді. Но біздің халық особо ондайға нәрсеге жоқ.
сосын бар болар беремін теткеннен кейін келеді, давлениесі болады, гемоглобині төмен болады. Көбінесе әйелдер осылай неме гемоглобин төмен әйелдермен көп келеді бізге. Сосын бар бүйрек ауруларына көп келеді. Енді давлениесі бар әйелдер астаном жаңағы енді уже возраст, қазір мен 30 35 40-қа дейін туып жатыр ғой бізде әйелдер. Сол кісілерде көп давлениесі неме қалады. Қан қысымы жоғары болып кетеді. Жоғарылап, иә. Сондай енді біз енді қазір бізде, например, 36 аптаға дейін олар емделу керек профильно, многопрофильный больницаларда, давлениесі болса, кардиологияда, сол жақтарда емделу керек олар. Анемиясын бәрін сондай профильно, иә. 36 аптадан кейін олар бізде емделеді уже. Уже жаңа босану кезеңіне жақындағанда біз оларды біздің перинаталдық орталыққа жатқызып емдейміз. Обследовать етеміз, емдейміз. А оған дейін уже профильный специалистер өздері қарап емдеу керек. Сол анемия жаңағы темір тапшылық анемиясы көбінесе, сосын бар бүйрек ауру, бүйрек дейінде скрининг бар ғой, ол да скрининг бар, женский консультацияда бакпасев мочи алады, ол скринингтің бір түріне жатады. Егер де жаңағы бакпасев дұрыс болса, дұрыс, егер де бактерия бірдеңке табылған болса, жаңа амбулаторно уже оларды емдеп жатады оларды. Жақсы, енді жүктілік кезеңі әр әйелде әртүрлі болады емес пе, мысалы, жаңағы ағзада түрлі өзгерістер орын алып жатады, иә? Денсаулық жағдайының ауытқып тұруына байланысты аяғы ауыр әйелде токсикоз пайда болады. Енді ол кей жүкті әйелдерде жаңағы босанған уақытқа дейін жалғасып жатады, иә? Енді жалпы осы токсикоздың негізгі себептері мен түрлеріне тоқталып өтіңізші. Енді токсикоз көбінесе 12 аптаға дейін болады да, 12 аптадан кейін ол егер де физиологиялық түрдегі болған токсикоз болса, ол жойылып кетеді. Организмде жаңағы нәресте өсіп кеткеннен кейін уже ол тоқтайды. Енді 12 аптаға дейін ол токсикоз бізде енді оны жеңіл түрі болады, орта и ауыр дәрежеде болады. Токсикоз енді жеңіл түрі мен ортасы амбулаторлық ем алуына болады, дневной стационарына алуға болады. Ауыр түрлері больницаға жатып тереңдетіп обследование жасаймыз. Иногда бывает жүктілікті үзіп те жатамыз. Сондай әйелдер, сондай токсикоздары, сондай тяжело протекает. Не себепті жаңағы жүкті әйелдерде босанғанға дейін токсикоз жалғасады? Бұл жаңағы бауырының салдарынан ба? Дұрыс айтасыз. Уже ары қарай егер де босанғанға дейін сақталып жатса, организмде, значит, біз оны узи брюшной полости дейді, солардың бәрін обследовать етеміз, өзіміздің биохимический анализдеріміз бар, солардың бәрін көреміз, айыл-таяқсыз дейді, билирубин, солардың бәрін тексеріп көреміз, ол босанғанға дейін болмау керек ондай. Егер ол болып тұрса, значит, ішкі құрылыста бауыр жаңағы холецистит, панкреатит жаңағы немелері, сондай немелерін іздейміз. Іздеп соны кәдімгідей ем қолданамыз. Жақсы, енді қазір осы гистозға тоқталайықшы. Жалпы гистоз дегеніміз не, оның жаңағы белгілері мен пайда болу себептері қандай? Енді қазір гистоз деп енді общий понятие, біз өзіміз енді преэклампсия дейміз, біз енді гистоз деп айта берейік, халыққа танымалы сөз болған екен. Енді әйелдер, егер де давление жаңағы қан қысымы көтеріліп 20 аптаға дейін көтерілген болса, ол значит, ол әйелде екіқабат болмай тұрып давлениесі болған деген сөз. Просто әйелдер приемға бармайды ғой, приемға бармайды, обследование етпейді. Уақытында жаңағы дәрігерге бармайды, иә. Жүктілік болған кезде ғана біздің женский консультацияға барып кеңес алып жаңағы зерттеулерді өткен кезде қан қысымын неме қылады, байқайды ғой, қан қысым көтеріліп тұрған кезде. 16 жаңа 20 аптаға дейінгі уже болған кезде ол, значит, экстрагенеталық патология деп саналады. Оны уже біз оны кардиологқа жіберіп жаңағы ЭКГ-сын түсіріп жаңағы полностью обследование кардиологияда олар өтеді. Егер де 20 аптадан кейін давление пайда болса, қан қысым көтерілу, ол уже біздің гистозға біз оны жатқызамыз уже. Ол біздің асқыну себептері жүктілікпен байланысты, который. Енді давление көтеріледі, аяқтары ісінеді, зәрде ақуыз пайда болады. Енді бізде бұрын біз айтатынбыз триада симптомов деп, сол үшеуі болса, сол гистоз деп айтатынбыз.
қазіргі жағдайда бір-екі симптомен, даже бір симптомен біз қоя береміз. Егер де жаңағы ведущий симптом ақуыз көп болсын, например, давлениесі дұрыс болуда мүмкін. Бірақ со временем көтеріледі о бәрбір. Все равно біз оны преэклампсия деп қоямыз, біз оны уже углублен обследование жасаймыз ол елге. Чтоб бірдемені қалмас үшін жаңағы. Зәрін суткада, бір суткада жинайтын зәрісін тексереміз. Түскен кезде прием покойда сразу зәр аламыз, 4 сақ деген тағы аламыз. Біз анықтау керек біз. Жаңағы әйелдің почек сауырма, жоқ, ол жүктілікпен связаны біздің гестоз ба. Соны обследовать етіп, патология бөліне обследовать етемізді, сосын бар 3-4 күн ішінде біз оны дәлелдеп береміз. Не біздің диагноз қоямыз гестозап, не болмаса экстрагенталдық патология жаңағы почка сауырады, не болмаса давление сауырады елдің солай. Енді ісікті айтып жатамыз, ісік ол патология емес деп, енді қанту беременісте, жүктілік кезінде уже аяқ жағында барлық әйелдер ісінеді. Біз оны патология демейміз, но тем не менее, оған да внимание обращать етеміз, өйткені жидкость организмде жиналып қалады, шықпайды ғой, әйел ісіне бастайды, ісіне бастайды. Ол да, конечно, зиян, сол үшін де біз... Жалпы гистоз жүкті әйел мен балаға қаншалықты кер әсерін тигізуі мүмкін, бұл қаншалықты қауіпті ауру? Ол қауіпті. Сондай кезінде іште бала дамымай қалуы мүмкін, бала инада шетіне кетуі мүмкін, жаңа қан қысымы өте қатты көтеріліп кеткен кезде жаңағы балаға питание бармай қалады ғой, сол кезде бала іште шетіне кетуі мүмкін. Кей кездерде жаңағы сәйкес келмей қалады немесіне. Өзі баланың өзі жарайды бір 35 болса, ол может 30 аптаға өсіп тұр, 32 аптаға өсіп тұр. Енді қазір бізде медицина дамып отыр ғой, бізде доплер бар. Доплер арқылы біз анықтаймыз жаңағы бала қаншалықты іште дамып жатқаны, қалай оған кислород барып жатыр. Соның бәрін анықтаймыз. Анықтаймыз. Егер де жаңағы ол анықтау тоже степендер бар. Бірінші степень, екінші, үшінші степень. Егер де ол үшінші степень болса, значит, там уже тревогу надо бить. Уже ол кезде біз оны сразу әйелді туғызуға әрекет жасаймыз. Ерте босандыруға. Өйткені ол іште шетінемей тұрғанда біз оны тез босандырып аламыз. Егер босану жол немелер дайын болмаса, біз кесірлігінде жасаймыз. Солай что? Енді қалай алдын аламыз біз бұл аурудың, болмас үшін? Болмас үшін, ол үшін жаңағы уже екіқабат болған кезде алдын алуында женский консультацияда жаңағы аспирин беріп жатады, например, прям дородов, 1/4 часть дородов деп түгел әйелдердің обменная картасын жазылады. Енді оны кейбіреулер основной масса шет деп ойлаймын, өйткені бірінші листогында ол жабысылып тұрады. Егер де ол дәрігерді түсінген болса, ол профилактика гестоза жаңағы. Сосын барып кальций іш деп жатамыз и в основном жаңағы питаниені дұрыстасын деп жатамыз. Енді гестозды екінің бірінде болмайды, тоже оның группа рискалар бар, например. Группа риска солардың іштеріне өте көп көңіл бөледі. Группа риска перечень бар, оны бәрі біледі и соған уже побольше внимания дейді ғой. Жақсы, Забира ханым, көп рахмет. Біз қазір, құрметті көрермендер, хабарымызды жарнамадан кейін жалғастырамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Сіздердің назарларыңызға Пантавитал Плюс. Алтай маралы мүйізінен жасалған капсулаларды ұсынамыз. Құрамындағы марал панттары таулы Алтайдың эндемикалық өсімдіктерінің тамырымен және бағалы саңырғолақтармен үйлесім тапқан. Марал мүйізінің жүрек қан тамыр, қант диабеті, буын, бүйрек, бауыр, асқазан мен ішек аурулары, сондай ақ қатерлі ісік және ерлер мен әйелдер ауруларына пайдасы мол. Жас маралдың мүйізі ер азаматтардың потенциясын қалпына келтіруге, простатитті, уретритті және репродуктивті жүйенің басқа да ауруларын жеңуге жәрдемдеседі. Өнімнің артықшылығы жоғары сапа мен ғылыми дәлелденген тиімділік. Дәл қазір хабарласып, өнімге тапсырыс бергендер үшін 30% жеңілдікпен сыйлықтарымыз да бар. Байланыс номеріміз 8778-870-0888, 8727-228-0909. Хабарласыңыздар.
Назар аударыңыздар. Бұл Мега Хэн Талдықорған қаласында алғаш рет салтанатты ашылуы 20 ақпан. Бүкіл отбасы үшін Еуропадан киімдер мен аяқ киімдердің кең таңдауы. Сіздерді Талдықорған қаласы, Жансүгіров көшесі 165, Шерняз сауда ойын-сауық кешені мекенжайында күтеміз. Қымбатты көрермендер, біз хабарымызды жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, студиямызға облыстық перинаталды орталықтың медициналық қызмет сапасы жөніндегі директордың орынбасары Забира Бекбайқызы келіп отыр. Маманға қояр сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Жақсы, енді Забира ханым, айтыңызшы, қазіргі уақытта мына ерте кезеңдегі жүктіліктің үзілуі, немесе жалпы осы жүктіліктің тоқтап қалуы, түсіктің болуы неге байланысты? Енді факторлар көп оған. Енді айтып жатады, енді бізде енді медицина бойынша ол инфекция деп жатамыз, инфекция, қазір өте көп инфекциялар жаңағы, оны біреулердің обследованиеден дәлелделені біреулері болмайды, кейбір кезде острый процесс инфекция болған кезде солай дамымай қалады, жаңағы хронический онша нетпейді, когда именно острый процесс болған кезде. Сосын барып жаңағы біз экологияны айтып жатамыз, тамақ, жаңағы жеватқан тамақтарымыз қандай, бұрын олай болмаған, қазір өте көп дамымаған жүктіліктер өте көп болып жатыр. Сосын жаңағы генетический заболевания, хромосомные аномалии, енді ондайлар көп. Әйелдер, конечно, келген кезде асыным жаңағы 6-7-8 апталарда солай дамымай қалады жүктіліктер. Оларды обследовать етеміз, инфекцияға бәрін обследовать етеміз, генетика жібереміз, бізде генетика жақсы дамылған. Сол енді факторлар көп, если перечислить ете берсек, көп енді. Енді дәп, мұнадан сөйтіп қалды деген ондай әлі ешкім дәлелдеген жоқ онда. Яғни нақты факт жоқ, әртүрлі әсерлер бар, әртүрлі факторлардың барлығы әсер етеді. Енді жаңа мамандардың айтуы бойынша осы 12-ші аптаға келгенде міндетті түрде жаңа генетикаға бару қажет деп жатады. Енді бүгінде жаңағы хромосомдық аурулар ішінде, оның ішінде жаңағы даун ауруы қазір енді өкінішке қарай жиі кездесіп жатыр. Енді бұның да себебі жаңа жоғарыда атап өткен факторлардың әсерінен болуы мүмкін бе? Енді дауны енді ол хромосомное заболевание ғой, ол болып жатады. Асының енді возрастный фактор үлкен кісілерде, которые жаңағы айтып жатамыз ғой, біз 35 жасқа дейін босанып алу керек, қанша бала керек деп. 35-тен кейін уже организмде өзгерістер болып жатады. Сол кезде енді дауна кездесіп жатады бізге. Үлкен кісілерде де 40 жаста, 42-де болған кісілер, даже енді жастарда да кездесіп жатады. Жастардың арасында? Жастардың арасында. Тоже енді ол хромосомное заболевание жоқ, енді оны генетиктер арғарай дамытырып, бәрін тексеріп жатады олар сонда болған кезде. Сол үшін біз айтамыз, чтобы алдын алу үшін, чтобы дауна мен жаңағы баланы тумай, босанбай әйел. Сондай бір врожденный внутриутробный жаңа пороки развития, чтобы не пропустить, сол үшін жаңағы скрининг дейтінімізде сол. Обязательно скрининг 12 аптаға дейін өтіп, генетика барады. Еще помимо УЗИ скринингтен, еще биохимический скринингтер бар ғой бізде. Сол биохимический скрининг анализдерін өтіп болған екен, генетик бізде оны талқылап, жазып, егер де жаңағы серьезный жаңа пороктар болса, который өзі керек, оны алып жүре салмаймыз, біз оны Алматыға жібереміз. Центр молекулярной диагностики бар ғой, сол жерге барып жаңағын дәлелденсе, сол кезде ғана уже оны үзуге жолдама беріліп жатады. Солай. Жақсы, енді жалпы осы жүктілік кезінде болашақ ананың дене бітімі біршама өзгеріске ұшырап жатады, қозғалуы да қиынға соға бастайды. Енді мұндай кезде жаңағы жамбас бұлшық еттеріне, іш пен белге арналған арнайы жаттығуларды жасауға бола ма? Болады. Болады, жасты жаттығуларды. Ешкім, даже кейбір жүкті әйелдер йогамен даже занимаются. Қай кезеңде бастаған жөн? Оны ограничение жоқ оған. Кезгелген уақытта. Кезгелген уақытта. Біздің әйелдер көп артық салмақ алады. Әйелдер иногда операция алып жатамыз, 140-148 килограмм әйел.
или босануға да 120 килограмм, енді ол вообще, енді сонда да, енді ол аурудың бір түрі деп ойлаймын. Өйткені, оның әйелін сонша салмақ алайын деп ойламайтын шығар, наверное. Енді, ну, тем не менее, солай болады. Әйелге добал, бізге добал, врачам. Жалпы эндокринологтың немесін алу керек олар, эндокринологқа жіберу керек ондай әйелдерді. Ондай әйелдердің бәрі қалып қалады, ойлайды ол ожирение, ол ауру емес деп ойлайды да. Но бәрібір эндокринологқа барып, сұхбат алып, кішкене диетасын жөндеп, солай жасауға болады ғой, болады. Керісінше бұл жаттығу жасау бала үшін де, ана үшін де, жаттығу жасаған зияны жоқ, керісінше пайдалы. Кейбір әйелдер ойлайды, жатсам баламды сақтаймын. Тоғыз ай солай жатып күтінсем солай болады дейді. Одан не зависит, если организм здоровый болса, әйелдің дені сау болса, ол қандай неме жасаса да ол іштеңге зиян келмейді балаға. Жұмыс жасап жатады, біздің дәрігерлердің гинекологтар, например, декретныйға шыққанша жасап, дежурство дежурить жатады, операцияға барып жатады. Ну, бәрі дұрыс қой, Құдайға шүкір. Сол сияқты ғой, енді самое главное жаңа фастфудтарды жейді әйелдердің неше түрлі. Әртүрлі немелерді жейді. Газдалған сусындар. Олардың бәрін ішпеу қажеті жоқ. Шектеу керек. Шектеу керек. Жақсы, Забира ханым. Жалпы ақ халаттыларға міндеттелген жүк көп қой. Былтырдан бері медицина саласына ауыр салмақ пен үлкен жауапкершілік жүктелді. Иә, сіздерге енді осы перинаталды орталықтың коронавирустық инфекциясы және полисегментті пневмониясы бар жүкті және босанатын әйелдерге арналған инфекциялық бөлімнің қызметіне тоқталсаңыздар. Енді сіздер жаңағы екі бірдей адамның өміріне араша болып отырсыздар ғой, сол жөнінде айтып берсеңіздер. Енді былтыр басталған кезде қиын болды, бәріне де қиын болды. Соған коронавируске жағаласы бізде де ремонт болып кетті роддомда. Сол себептен енді бізде кішкене қиналдық, но бәрібір жүкті әйелдер босанулар босанып жатты. Коронавируспен босанатын әйелдер модульный больницада, новый больницада босанды. Оны бізде кәдімгідей список составлять етіп, барып жүріп, сол жерде кесервасынды жасап, тоғызып, солай жасап жаттық. Ол бізде енді организованы болды, ондай ешқандай бір сағат-сағатмен бәрі дұрыс болды. Енді қазір осы апрель майда бізде областная больницаға біздің бір этажды біз босатып бердік. Біз өзімізде лицензия болмаған екен, областная больница бізде үшінші этажда гинекология бөлімін босатқан екен, полностью сол блокта өздері болды. Біздің жүкті әйелдер босануға жақындаған мерзімдерін бәрі осы жерде жатты. Ол бізге әрине жеңіл болды ол бізге. Өйткені жаңағы сол екі айдың ішінде 27 әйел бізде босаныпты. Оның ішінде 15-сі кесіртілігімен, 12-сі жаңағы өздері босанған әйелдер. Ішінде 4 әйеліміз ерте жаңағы өзінің жағдайына байланысты ертеден босандыруға мерзімінен ерте босандыруға әрекет жасап, оның бірі өзі босандырып, оның үшеуі кесіртілігінде босанды. Енді біз не айтсам екен, әйелдеріміз босанған екен, кесіртілік жасалған екен, біз баланы міндетті тұруға өзімізге перинатал орталыққа алып кетеміз. Әйел сол жерде жата береді. Күнде бір рет барып, біздің гинекологтар барып, қарап кетеміз ол әйелді. Кесіртілігінен кейін болса да, жаңа босанудан кейінгі кезең болса да, емін бәрін сол областной больницаның реаниматолог врачтары жүргізіп, қарап отырды. Қазіргі кезде олар өз жеріне көшті, уже бір науқас қалды. Бізде ол науқас кішкене жаңағы бүгін уже 42-ші сутка болды. Әйел операциядан кейінгі кезең болды. ЭКМО-да жатты. Жаңа 36-ші суткада ЭКМО-дан снимать етілді. Қазір енді бақылауда реаниматолог, областной больницаның реаниматологын бақылауында бізде жатыр. Кішкене тәуір болған екен, уже тәуір болып қалды десек те болады, Құдайға шүкір, областной больницаға кетіп, бір аптаның ішінде көшуі мүмкін. Сол бір науқасқана қалғандарын бәрі. Иә, бұл жаңағы жақын арада осы облысымызда коронавируспен, коронавирусқа шалдығып өкпесі 95%. Иә, біз енді жаңағы мен
27 әйелден бұл, оның ішінде 27 әйелдің ішінде 3 науқас бізде ауыр түрде болды. Ол үшеуде Алакөл ауданының ауырлары болды, кесір тілігінен кейінгі ауыры болды. Біреуінде 95% өкпесі қабынған, біреуінде 75%. Біреуінде почти 100%. Қазір бұл пациенттердің жағдайы қалай, сәбидің жағдайы? Екеуі ұжына, екі науқас үйіне шықты ұжы. Жаңағы біреу ғана үш ауыр науқасының екеу үйіне шықты. Аман-есен, біреу қалды. Нәрестелері үйлеріне шықты. Олар, сразу біз оларды айырамыз ған анадан бізге алып келемізді. Бізге отделениеде жатып, уход бәрі жасалып жатады. Одан кейін туыстары өздері алып кетеді оны. Жақсы, енді Забира ханым, қазір елімізде COVID-19-ды жұқтырушылардың саны азайып келеді ғой, енді десе де сақтықта қорлық жоқ қой. Осы жүкті әйелдердің басқа топтарға қарағанда COVID-19-ды жұқтыру қаупі қандай, болашақ аналарымыз жалпы осы қандай сақтық шараларын сақтауға жетті, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді былтырға тоқталсақ, ел қандай қиын жағдайда, жүкті әйелдерге біз алдын алу жасаған әрекетіміз, олар приемға бармай үйінде отырды. Жағдайын телефонмен біліп, е болмасам жаңағы акушерка үйіне барып, жаңағы қарап бәрін өлшеп, баласын жүрек соғысын тыңдап, давлениесін өлшеп, солай қарап тұрды. Сосын телефонмен, көбінесе телефонмен хабарласып тұрды. Егер де жаңағы әйелде бір сондай өзгерістер болып, әйел давлениесі болады ғой, енді әйел жалғыз шағымданған кезінде ол әйелді жатқызып қарап сондай неме қылды, ол алдын алу. Сосын бар әйелдердің бәріне базарға бармаңдар, магазинге бармаңдар деп солай бәріне айтып жатты ғой. Барынша сақтық шараларын, маска киіңдер, жаңағы автобусқа отырмаңдар деп, біз осы жүкті әйелдерімізді аман-есен алып, аман-есен сол коронавируспен жұқпасын сол кісілерге деген себепті максималды түрде барлық шаруалар қолданып, санпросвет работа дейді, оның бәрі жүргізіліп, оның бәрі айтуда. Біз өзімізде де жұмысқа, бізге келген кезде де бізде сол әйелдермен тура сол жұмысты жасап, әйелдермен сондай сұхбат жүргізіп жатамыз. Егер де жаңағы арасында коронавирус шығып қалған әйел болған кезде, біз оны сразу изолировать етеміз, бөлек изоляционный бізде палаталар болды, сөйлерге бөлек жатқызып, ем қолданып, обследовать етіп, ЧКТ-сын жасап, бәрін жасап, әйел аман-есен шығып жатты үйіне. Қаншалықты қауіпті бұл індет жүкті әйелдер үшін? Егер де жаңағы ертерек уақытмен әйел уақытмен дәрігерге қаралған болған болса, алдын ала жақсы емделіп кетіп жатыр. Кейгіздерде жаңағы симптом жоқ болып, жаңағы немесе болып жатады, COVID положительный болып жатады да, ол әйелдерді үйінде бақылап жүрді біздің жұмыскер консультация. Асыным жабайынсыда, потому что жүкті әйел болған екен, ол тез асқынып кетуі мүмкін деп, олардың бәрін қауіпті жоғары, иә, қауіпті жоғары болған екен. Оларды енді бала іште өсіп жатыр, ана диафрагман көтереді, әйелде адышка болады, жаңағы әйел чуть-чуть қозғалған кезде де жаңағы әйелде болады ғой, дем жетпей қалады, сондай кездер болады. Жүкті әйелдерге ешқандай жерде ешкім жаңағы отказ берген жоқ. Модульный больница болсын, бізде болсын, областной больница, барлық жерде оларды жатып қарап емін алып жатты. Сондай бір қатты бір жаман жағдайға ұшыраған жоқпыз, енді біз өзіміз орталығымыз. Жақсы, енді Забира ханым, ендігі кезекте өздеріңіздің қызметтеріңізге тоқталсақ, қандай жаңалықтарыңыз, өзгерістер орын алып жатыр? Енді ең жақсы айтатыным, бізде енді ремонт болды, капиталдық ремонт болды. Біздің роддом 92 жылы ашылған, содан бері 15 жылы бір екі блокқа посыродова деліне 2-3 этажға ремонт жасалған болған, капитальный деп тоже. Енді содан бері, неше жылдан бері заявка беріп, біздің басшымыз капитальный ремонтқа сұрап жүрген, енді осы жылы дорожный картамен бізге бұйырып, бізге былтыр ремонт 1 майдан басталып, февральдің 9-на, біз 8 февральді біз кірдік. Өте жақсы ремонт жасалынған, біз ризамыз. Және де дәрігерлердің ақшалары кішкене көбейіп, дәрігерлеріміз де қуана-қуана жұмыс жасап жүр.
Жақсы, Сабира ханым, енді хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалды. Дәрігер ретінде көрермендерімізге айтар кеңесіңіз болса, мархабат. Енді мен айтатыным, ауырмаңыздар, ені керектісі ауырмаңыздар, өздеріңізді сақ болыңыздар, жүктілік кезінде ертерек 12 аптаға дейін учетқа тұрыңыздар. Дәрігерге қаралып, отбастарыңызға береке тілеймін, бірлік тілеймін, бала шағаларыңыз аман болсын, ағайын туысыңыздың бәрі аман болып, тек қана жақсылық болсын сіздерге, ауырмаңыздар. Жақсы. Уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Көп рахмет сіздерге. Қымбатты көрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Дәрігер кеңесіне құлақ түре жүріңіздер. Амандықты жүздескенше.